Өңір жаңалықтарына оралсақ, Елорда іргесіндегі ауылдар күн сайын өсіп, өркендеп келеді. Бір ғана Родин ауылының өзі былтыр мемлекетке 3 миллиард теңге салық төлеген. Ал ол көрсеткішті биыл 4 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда бар. Ауылдағы инфрақұрылым қарқыны да көңіл қуантады. Ақмола облысына жұмыс сапарымен келген премьер-министрдің орынбасары, қаржы министрі Ерлан Жамаубаев Родин ауылындағы әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысып, халқымен кездесті. Ерлан Жамаубаев алдымен Родинадағы әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Өндірістік аймақтарын аралап жергілікті халықпен кездесті. Жиында өңір басшысы Ермек Маршықбаев аграрлы аймақтың бірқатар көрсеткіштері мен нәтижелі жетістіктеріне тоқталды. В этом году мы будем сеять 5 100 000. Біз осы жылы 5 100 000 гектарға дән сіңіруді жоспарлап отырмыз. Былтырғы жылмен салыстырғанда 100 000 гектарға артық. Өткен жылы ауа райы қолайсыз болды десе де біз 4 000 000 тонна астық жинадық. Соның 2 000 000 тоннасын экспорттадық. 1 000 000 тоннаны ел ішінде саудаладық. Ал 1 000 000 тонна астық тұқымға қалды. Шағын ғана Родин ауылында бүгінде 2000-ға жуық адам тұрады. Олардың жайлы өмір сүруіне барлық жағдай қарастырылған. Білім ошағы мен балабақша, әрі серіктестіктер жұмыс істейді. Ауылдың дәл ортасында құлшылық үйі де салынып жатыр. Осының барлығы жеке инвестор есебінен жүргізілуде. Енді Родинадағы тағы бір мәселе ауыз су тапшылығы. Кездесуге келген жергілікті агрофирма жетекшісі министрге осы сауалды жолдады. У нас есть в летний период. Бізде жазғы уақытта су тапшылығы қатты сезіледі. Біз жыл сайын өсіп кеңейіп келеміз. Көптеген әлеуметтік нысандар салудамыз. Бірақ ауыз су мәселесі аздап қолды байлады. Осыдан 3 жыл бұрын біз жобалық сметалық құжатты өзіміз дайындағанда жоба 600 миллион теңгеге жуық еді. Бірақ біздің жобамыз мақұлданбады. Егер сметалық құжаттардың барлығы дайын болса, заң бойынша қарастырайық. Сондай-ақ мен Родин ауылы жайлы айтар болсам, біз қазір жаңа Қазақстан құрудамыз. Егер әр ауылдың жағдайы мен әлеуеті осындай болса, онда жаңа Қазақстанның іргесі берік болары сөзсіз. Бұдан кейін Ерлан Жамаубаев бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Онда да қордаланған бірнеше мәселені көтерілді. Әсіресе бірнеше жылға созылған Қарөткел ауылының жол құрылысына қажетті қаражат қашан, қай кезде бөлінетінін сұрап білдік. Елді мекеннің жолдарын дамытуға, егер қателеспесем, 7 миллиард теңгеден артық қаражат керек. Біз біраз қаражатты былтыр бөлген болатынбыз, және де биылды бөлдік. Нақтылау кезінде қаржыландыруды біз 2,9 миллиард теңгеге дейін көтердік. Яғни қаражат молынан бөлім жатыр. Енді жобаны аяқтау үшін шамамен 1,2 миллиард теңгеге жуық қаражат керек. Біз бұны жоспарлы түрде, егер де нақтылау болса, нақтылау кезінде, нақтылау болмаса, келесі жылдың бюджетіне міндетті түрде кіргіземіз. Брифингте осы тектес көптеген сауал қойылды. Сұрақтардың дені Елорда маңындағы ауылдарға қатысты болғаны жасырын емес. Өз кезегінде министр барлық сұрақтардың кезең-кезеңімен шешілетінін мәлімдеді. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат.